الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من أرسله بالإيمان والهدى. Allah subhanahu wa ta'ala әрқайсымызға берген нығметтердің ішіндегі ең ұлы нығмет ол Аллаға деген сенім, Аллаға деген наным, иман нығмет екен. Allah subhanahu wa ta'ala Құран кәрімнің Ал-Имран сүресінде Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, кунтум хайра умматин ухриджат лин-нас ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi деп айтқан екен. Алла субханала тағала айтқан сөзінде кунтум хайра умматин, сендер үмметтердің ең жақсысы болдыңдар. Яғни бүкіл адам атадан бастап қиямет пайғамбары болған, қияметтің алдынан келген соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам үмметіне дейінгі бүкіл пайғамбардың үмметтерінің ішіндегі ең хайырлы үммет болдыңдар, ең жақсы үммет болдыңдар деп Алла тағала хабар берген. Яғни әрбір үмметтің өзінің ерекшелігі бар. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның үмметтерінің ерекшелігі ta'muruna bil ma'ruf, адам баласын тек қана жақсылыққа шақырасыңдар. Адамдарды тек қана жақсылыққа бұйырасыңдар. Яғни жақсылыққа шақыру, жақсылыққа бұйыру бұл сізбен біздің соңғы үмметтің пайғамбардың жолымен жүрген, Алла тағаланың пайғамбарының жолымен жүретін, ертең сол пайғамбардың шапағатына лайықты болатын үмметтің бірден бір сипаты адамдарды, өзіңнің туған туысың, бала шағаң, әке шешең, туған туыс көршілеріңді, ел жұртты, адамзатты тек қана жақсылыққа шақыру. Жақсылықтың ол толық мағынасында маруфин, яғни араб тілінің бір ерекшелігі, маруф тек қана бір ғана намазға ғана деген жоқ, оразаға деген жоқ. Толықтай бүкіл қандай адам баласының санасындағы, ақылындағы жақсылық деп білінетін, Алла тағаланың көрсеткен жолына сай келетін, пайғамбардың жолына тура келетін, ата бабамыздың жолымен жүретін әрбір жақсылықтың барлығына шақыру, ол сізбен біздің қияметтегі ең соңғы үмметтің сипаты екен. Тек қана жақсылық қана шақырып қоймастан, وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, бүкіл жамандықтан тыю, жамандық атаулыдан ұзақ болу, адамдарды және айтылған әрқайсымыз өзіміздің адамзатты жамандықтан сақтау, жамандық жолынан тоқтату, жамандықтың жаман екендігін Құран кәрімде, пайғамбардың сүннетінде, ата бабамыздың тілінде, сана салтымыздағы бүкіл жамандықтан не істеу, тыю екен. Бұның ең соңғы негізі, бұның толықтайтын жағы түйіні ва ту'минуна биллах. Бұл жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыюдың ішіндегі ең мәнісі мен маңызы ва ту'минуна биллах. Біздің бұл істеріміз Аллаға деген иманмен толық бірге сай болу керек екен. Аллаға иман келтіре отырып, сол алдымыздағы адамды Алламен байланыстырып, пайғамбармен таныстырып, ата бабасының, аталарымыздың, аналарымыздың, өткен ұрпақтардың, өткен тамырларымыздың жақсылығынан келген сусындауға шақыру, бұл иманы бар адамның белгісі екен. Сол үшін де қазақ атамыздың айтқан сөзі бар: Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Адам баласы Алламен байланысы болмаса, Аллаға тәуекел етпесе, Аллаға деген иманы толық болмаса, сол адамнан сескену керек екен. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам иман туралы айтқан кезде, иман 70 неше бөлікке бөлінеді деген екен. Оның ең жоғарғы бөлігі, иманның ең жоғарғы деңгейі ол қаулу ла иляха иллаллах, Алладан басқа тәңір жоқ деп, Алла тағаланың барлығын, ұлылығын, бірлігін мойындау. Ең төменгісі, иманның ең төменгі дәрежесіндегі тұратын іс-әрекет, ол мұсылмандардың, туғандарының, туысқандарының, ел жұрттың жолында жатқан жамандықты алып тастау иманның ең төмен дәрежесі екен. Уәл-хаяу шуъбату минал иман, және ұялу ол иманның бір бөлігі. Ислам діні Алла тағаланың адамзаттың ең бір жақсылыққа бастайтын, бұл дүние мен ол дүниенің тек қана жақсылығын меңзейтін, адамзатты тек қана жақсылыққа шақыратын дін екендігін осыдан білеміз. Бұл тек қана имамның ғана мойнындағы емес, бәлки бүкіл адамзатқа бағытталған, адамзаттың туралықпен жүріп өтуге, санасының анық, абыройының жоғары биік болуына бастайтын жол екендігін біледі екенбіз. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің сахабаларымен бірге отырған кезде сұраған екен. Бұл хадисті Абдуллах бин Амр радияллаху анхума келтірген хадис: Қоля Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам тадруна манил муъмин. Яғни сұраған екен пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: сендер муъмин, яғни иман келтірген иманды адам кім екенін білесіңдер ме деп пайғамбар сұраған екен сахабаларынан. Сонда ол кісілер қаулу Аллаху ва расулуху алам, Алла және пайғамбары жақсырақ біледі деген екен. Бұл әдепті білдіреді. Пайғамбардың сосында сұрағаннан кейін ол кісілердің жауабы бір Алла және оның елшісі өзі жақсырақ біледі деп жауаптың өзін пайғамбарға берген екен.
Пайғамбарымыз сонда иманды адам дегеніміз оған адамдар дүниелерін мен өмірлерін тапсыра алатын адам. Яғни сіз бен бізге адамдар өздерінің дүниесі, мал мүлкін тапсыруға сондай сенім білдірсе, тек қана дүниесін емес, сізге олар өзінің жанында тапсыру керек екен. Біз мұсылман деген соншалықты адамның көңіліндегі, адамның жүрегіндегі үлкен бір мәртебеге ие ат екенін осыдан білеміз. Алла тағаланың адам баласына берген қасиетінің ең жоғарғысы ол иманды болу. Иманды болу, адамдардың сенімінде болу, адамдардың жақсы ойында болу. Адамдар сіз туралы тек қана жақсылықты көру. Ол тек қана сіздің ісіңізден, яғни адам баласы сізге мал дүниесін тапсырып кету, аманатқа қою, аманаты бар адам болу, сенімге лайықты адам болу, ол иманды адамның бірден бір белгісі екен. Алла субханала тағала пайғамбарымыздың сипаттарында пайғамбарымызды Мұхаммед Амин, пайғамбарлық келместен алдын Мұхаммед Садиқ, Мұхаммед Амин, шыншыл Мұхаммед, яғни ешқашан өтірік айтпайтын, тілінен еш уақытта өтірік шықпайтын Мұхаммед деген атқа ие болған. Мұхаммед Амин, шыншыл, яғни аманатқа ие болған, аманатшыл Мұхаммед деген атқа ие болған екен. Бұл мұсылмандардың әрқайсымыздың бойымызда табылу керек болған. Пайғамбардың сүннетімен жүрем дейтін, пайғамбардың ертеңгі күнде пайғамбардың қияметте шапағатына лайықты болу үшін біз тек қана бүкіл ісімізді адамдармен бірге қарым-қатынас жасаудағы өзіміздің қандай мінез құлқымыздың болуын білдіруіміз керек екен иншалла. Сол үшін де пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқан сөзі бар: «Иннама бу'исту лиутаммиму макаримул ахлақ». Мен бүкіл жақсы мінездерді толықтыру үшін жібердім деген екен. Адамдармен қарым-қатынасымызда, қазақша айтқан кезде адамгершілігіміздің жоғарғы дәрежеде болуы, бұл біздің шынайы мұсылманшылығымызды білдіреді екен. Ең оның білушісі Алла тағала. Инналлаха самиун алим. Алла тағала біздің айтқан сөзімізді естуші, және сол сөздің шығатын жүрегіміздегі бар ниетімізді, бар ықыласымызды біліп тұрушы Алла субханала тағала. Сол үшін де осы мұсылман деген атқа, мұмин, иманды адам деген атқа біз лайықты болу үшін Алла тағаланың жолынан таймай, бір Аллаға тәуекел етіп, бір Алладан әр уақытта сұрап жүрген ағайындар. Алла субханала тағала бәрімізді осы иман жолында жүруімізге, ислам жолында жүруімізге Алла тағала нәсіп етсін. ربنا لك الحمد يا حي ويا قيوم برحمتك نستغيث رب العالمين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين ويا خير الناصرين توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. الله